Ал Семейде Монголиядан келген 20 студент өз елдеріне қайта алмай қалған. Олар қаладағы Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университетінде оқиды. Пандемияға байланысты Ресей жаға шекарадан өтуге шектеулер қойған. Соның салдарынан студенттер уақытында Монголияның баян үлгей аймағына жет алмаған. Алайда қазір оқу орны оларға барлық жағдайды қарастырып жатақханаға орналастырды. Студенттер қашықтан оқып жатыр. Тегін тамақпен қамтамасыз етілген. Індетке қарсы қауіпсіздік шаралары сақталған. Әзірге елдеріне қашан оралатындары белгісіз. Оқу орны басшылығы балаларға да, олардың ата-аналарына да еш алаңдауға негіз жоқ деп отыр. Қазір шетелдік студенттерді шекарадан өткізу үшін келісім жасалып жатыр. Университет ұжымына, жатақхана ұжымына барлығына көп көп рахмет айтамыз. Бізде бәрі жақсы. Ректорымыз бізге хабарласып тұрады. Сөйлестім. Бізге жаңағы денсаулық сақтау ұйымынан хабар шығар. Біз Монголия елімізге, туған елімізге, жаңа Монголия республикасына қайтатын шешім қабылдайды деп отыр.